Мен вакцинацияландым, айдарын жалғастырамыз. Бұл жолы шымкенттік кәсіпкер вакцина салдыруға не себеп болған және екпеден кейінгі әсері туралы айтып берді. Если честно, я не планировал делать вакцинацию, так как в принципе не болел. Шынымды айтсам, вакцина салдырамын деп жоспарламаған едім. Бірақ таныс дәрігерлер сақтану үшін екпе қабылдауға кеңес берді. Алғашқы вакцинаны бір ай бұрын салдырғанмын. Екіншісін екі күн бұрын ектірдім. Біріншісінен кейін кері әсерді күткен едім. Себебі таныстарымның көбісі әлсіреп, қандай да әсер алған болатын. Бірақ ол менің жағдайымда қайталанған жоқ. Кейінгісінен кейін де еш қиналған жоқпын. Мен коронавирусқа қарсы вакцинаны алдым. Бірінші вакцина 26 мартта Спутник V, екіншісін 16 апрельде алдым. Ешқандай да организмде өзгеріс болған жоқ. Ешқандай да мен халыққа айтар едім, ешқандай да қорқудың қажеті жоқ. Керісінше салдыру керек деп ойлаймын. Себебі адам организмінде иммунитет, коронавирусқа қарсы иммунитет пайда болады. Сондықтан да мен бүкіл Шымкент қаласының халқына, тұрғындарға айтар едім, ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Келіп, коронавирусқа қарсы вакцинаны алуларыңызды сұранамын.